Химиял кәсіпорынның жылдық өнімі 15-17 миллиард теңге көлемінде. Индустрия алабындағы еңбек өнімділігі әр қызметкерге 10 миллион теңге шамасында. Зауыт 6 өндіріс алаңы мен 3 қосымша ғимараттан құралған. Мұнда 125 адам еңбек етеді. Олар жыл сайын әлемнің озық елдерінде біліктілігін шыңдайды. ТО Астанадан ему уже 20 лет. Осы жылдар ішінде 20-дан астам техникалық сараптамадан өттік. Юпел, Синьоржен, Байер, Монсанто тәрізді компаниялардың технологиялары мен инженерлері нысанның қызметіне жоғары баға берді. Бұл біздің зауыттың Қазақстанның заңнама талаптарымен қатар әлемдік стандарттарға да сай болуын мақсат тұттық. Қазіргі таңда бұл зауыт жабдықталу деңгейі, қауіпсіздік техникасы, еңбек шарттары, қоршаған ортаны қорғау көрсеткіші бойынша еуропалық стандарттарға сай. Зауыт екі басты мақсат белгілеген. Олар отандық нарықты толық қамту және қазақстандық шикізат үлесін арттыру. Мысалы, глифосат өндірісін алайық. Бұған дейін оның құрамындағы қазақстандық шикізат үлесі 20%-ды құраған. Қазіргі таңда калий тұзын өндіру желісі іске қосылып, бұл өнімдегі отандық үлес 80%-ға жеткен. Мы выпускаем 34 вида продуктов. Біз 34 өнім түрін шығарамыз. Бұл бидай егістігіне қажет химиялық тыңайтқыштарды 100%, майлы дақылдар, өзге де астық түрлерін 80%-ке, бау-бақша қажеттіліктен 60%-ке қамтиды. Мақсатымыз Қазақстанның ауыл шаруашылық саласында қолданылатын тыңайтқыштарды 100% осы зауытта өндіру. Сонымен қатар өнім шикізатының қазақстандық үлесін арттыру көзделіп отыр. Кәсіпорын алдағы уақытта шетелден тасымалданып отырған химиялық қоспаларды синтездеуге көңіл бөліп отыр. Сонымен қатар нарықтағы жаңа бағыт биологиялық тыңайтқыш бойынша жұмыс жоспары айқындалуда. Ауғанбек Манарбекұлы, Василий Бережников, Шохан Таукиев, Көкше ақпарат.